Ал Павлодар облысында қарбыздың ішінен 59 келі есірткі табылды. Героиннің қара нарықтағы құны 2,5 миллион доллардан асады. Бақша өнімі тиелген жүк көлігі жүргізушісінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Ол 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Павлодар омбы бағытындағы автожолда арнайы мақсаттағы бөлімше жауынгерлерінің күшті қолдауымен жүк көлігін тізгіндеген 54 жастағы Қырғызстан Республикасының азаматы ұсталды. Жүк көліктің Volvo маркалы тіркемесінде Қырғызстаннан Ресейге жеткізілуі тиіс қарбызбен қоса 59 килограмм героин салынған 21 полиэтиленді орама және 10 килограмм гашиш салынған 2 орама анықталып тәркіленді.